компьютердің алдында отырамыз, сотовый телефон қарап отырамыз, сол кезде бізде мына шейный зажимды біз қалай келтіреміз. Сонда даже ең жақсы способ, конечно, намаз оқу. Сол кезде даже ассалаумағалейкум рахматулла дегенде мына бас өзі жақсы бұрылады екен. Оны да айтады, асықпай бұрылды дейді. Дәл сол сияқты бұны да асықпай жасау керек. Мойынды былай беттен былай прям жастыға келесі. Осылай осы упражнениені дұрыс жасайтын болсаңыздар, көздеріңіз қарауытып, жүректеріңіз айнуы мүмкін. Сол үшін асықпай жасауларыңыз керек. Ең соңғысы осы бүйтіп бастарыңызды бүйтіп жоғарыға қараған кезде обязательно көзіңіз қарауытып кетеді, жүрегің айниды. Егер де жүрегіңіз айнып, көзіңіз қарауытып, жүрегіңіз айнып жатса, значит сіз упражнениені дұрыс жасадыңыз. Егер де дұрыс жасамасаңыздар, қайтадан осылай аспаңыздар. Прям осылай еттеріңізді жасып, оң жақтан, сол жаққа, жоғарыдан сол жақтан төмен и обязательно дыханиемен бірге қатыстырып істеу керек. Вдох, выдох, бірге қосылып істелінеді. Сол кезде осы мынау шейный зажимді осылай упражнениемен кетіруге болады. Обязательно күніне 8 рет. Оң жаққа 8 рет сол жаққа. Осыны қай кезде уақыттарыңыз тиеді, сол кезде істеңіздер. Бірақ кемінде 3 рет күніне істейтін болсаңыздар, мынау шейный зажим болмайды. Біз бәріміз мынандай компьютермен телефонмен азынан кешкен осылай қарағаннан кейін мына мышца қатайып қалады, келтеліп кетеді, мойын келтеліп тастайды. Ал осыны мойынды бірде-бір ұзартатын, мынау шейный зажимді кетіретін, беттегі отекті кетіретін упражнение в домашних условиях, то есть үй жағдайында, жұмыс жағдайында болсын, оңайда и доступный способ.